Сәлем, достар! Біздің хайуанаттар бағына қош келдіңіздер! Бүгінгі серияда біз бірнеше жануарлармен танысамыз. Біздің хайуанаттар бағының бірінші тұрғыны — аң патшасы арыстан. Арыстан, арыстан, арыстан! Жарайсыңдар! Біздің келесі тұрғынымыз — жолбарыс. Жолбарыс — жабайы мысықтардың ішіндегі ең үлкені. Қайталап көрейікші: жолбарыс, жолбарыс, жолбарыс! Керемет! Келесі біздің жануарымыз — зебра. Зебра өте сақ, тез жүгіретін жануар. Балалар, қайталап көрейікші: зебра, зебра, зебра! Жақсы! Енді біз пілмен танысамыз. Пілдер — жер бетіндегі ең ірі жануарлар. Балалар, қайталап көрейікші: піл, піл, піл! Өте жақсы! Балалар, айтыңдаршы, қандай жануар банан жақсы көреді? Дұрыс, бұл маймыл, маймыл, маймыл! Достар, жаңа бейнероликтерді жіберіп алмау үшін парақшамызға тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі эпизодта кездескенше, сау болыңдар!